Халықаралық қарттар күні өңірде барсын салтанатымен аталып өтті. Бұл мереке 1993 жылдың 14 желтоқсанында Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясында ресми бекітілген. Осы тұста облыстық мәслихаттың төрағасы Абдалы Нұралиев қоғам қайраткері Шарафуддинов Жорысты арнайы мерекесімен құттықтап қайтты. Құрмет белгісі орденімен және Қазақстанның еңбек сіңірген қызметкері құрметті атағымен марапатталған Жамбыл облысының азаматы Шарафуддинов Шор 85 жаста. Батыс Қазақстан облысы Жаңақала ауданы Қолшықым ауылында дүниеге келген. Мәскеу энергетика институтын бітірген инженер-электрик. Қарағанды, Өзбекстан, Түркменстанда электр кәсіпорындарын монтаждау тресінде, Жамбыл гресінде, су гресінде қызметтер атқарған. Қоғамда сіңірген еңбегін елеген облыс мәслихатының төрағасы Абдалы Нұралиев өз кезегінде ізгі тілек Облыс әкімінің бастамасымен қарттар күніне орай осы Жамбыл облысында еңбек сіңірген қарттарымызды құттықтауға шығып біздің мәслихаттың ардагері Шорыс Қуатайұлы Шарафуддиновтың үйіне келіп сол кісіні отбасында отырып өзіміздің құттықтауымызды жеткіздік. Жамбыл облысы әкімінің құттықтауын жеткізіп жатырмыз. Өзіміздің сый-сияпатымызды жасадық. Шорыс Қуатайұлы шын мәнінде осы облысқа орасан еңбек сіңірген кісі. 40 жылдай партия совет органдарында қызмет істеп, соңғы 9 жылда бізде облыстық мәслихаттың, ол кезде хатшы деп айтатын, сол облыстық мәслихаттың хатшысы қызметін атқарып, үлкен абыройға ие болған кісі. Мен Жамбыл ГРЭС-інде 9 жыл істедім. Сонымен қатар 1924 жылы райком партияның екінші хатшысы болып жұмыс атқардым. 1975 жылдан бастап 8 жыл бойы бөлім басшысы болып қызмет атқардым. Мемлекетке 40 жыл қызмет еттім. Қазір қатардағы зейнеткермін. Жасым 85-те. Бүгін келіп мерекемен құттықтап жатқандарыңызға рахмет. Айта кетейік, Жамбыл облысының құрметті азаматы Шарафуддинов Шорыс құттықтап келген жандарға ризашылығын білдіріп ақ батасын берді. Жаннұр Әбдіраманқызы, Әділжан Сайлаубеков, Азамат Бескенов, 77 News.